40 сөйлемді жаттап ал да, кафеде, мейрамханада еркін орысша сөйле. Сәлеметсіз бе? Мәзірді бере аласыз ба? Здравствуйте, можно меню, пожалуйста? Қандай ыстық сусындар бар? Какие у вас есть горячие напитки? Бір кесе капучино ішуге бола ма? Можно чашку капучино? Сізде тәтті десерттер бар ма? У вас есть десерты? Мен шоколадты торт алғым келеді. Я бы хотел кусок шоколадного торта. Тауық етінен сэндвич бола ма? Можно мне сэндвич с курицей? Өтінемін, стакан су әкеліңізші. Принесите, пожалуйста, стакан воды. Сізде вегетариандық тағамдар бар ма? У вас есть веганские блюда? Мен соя сүті қосылған латтеге тапсырыс бергім келеді. Я бы хотел заказать латте с соевым молоком. Сізде глютенсіз бірдеңе бар ма? Есть ли у вас что-то без глютена? Көк шай бола ма? Можно мне зеленый чай? Мен өзіммен бірге кофе алғым келеді. Я бы хотел взять кофе с собой. Бір стакан апельсин шырыны бола ма? Можно мне стакан апельсинового сока? Фирмендік қандай тағамдарыңыз бар? Какое у вас фирменные блюда? Сізде қандай салаттар бар? Какие у вас есть салаты? Сізде жаңа сығылған шырын бар ма? У вас есть свежевыжатый сок? Қант әкеліңізші. Принесите, пожалуйста, сахар. Сәлеметсіз бе? Төрт адамға арналған үстел бола ма? Здравствуйте. Столик на четверых, пожалуйста. Терезе жақта үстеліңіз бар ма? У вас есть столик у окна? Кешке үстелді брондауға бола ма? Можно ли зарезервировать столик на вечер? Мен қызыл шарап бөтелкесіне тапсырыс бергім келеді. Я бы хотел заказать бутылку красного вина. Бір порция теңіз өнімдерінен жасалған паста бола ма? Можно мне порцию пасты с морепродуктами? Бүгін сізде қандай свежий теңіз өнімдері бар? Какие у вас сегодня свежие морепродукты? Маған креветка қосылған салат әкеліңізші. Принесите, пожалуйста, салат с креветками. Мен орташа отта пісірілген стейкке тапсырыс бергім келеді. Я бы хотел заказать стейк средней прожарки. Сізде балалар мәзірі бар ма? У вас есть детское меню? Бір тарелке сорпа бола ма? Можно мне тарелку супа? Бір құмара шай әкеліңізші. Принесите, пожалуйста, чайник чая. Мен лососьтан жасалған тартар тапсырыс бергім келеді. Я бы хотел заказать тартар из лосося. Сізде қандай гарнирлер бар? Какие у вас есть гарниры? Рагу бола ма? Можно мне рагу? Қосымша приборлар бола ма? Принесите, пожалуйста, дополнительные приборы. Тағамға көбірек тұздық қосуға бола ма? Можно ли добавить побольше соуса в блюдо? Тапсырысымды қанша уақыт күтуім керек? Как долго придется ждать заказ? Қызметіңізге рахмет, бәрі тамаша болды. Благодарю за обслуживание, все было превосходно. Счет бола ма? Принесите, пожалуйста, счет. Картамен төлеуге бола ма? Можно оплатить картой? Қолма-қол төлей аламын ба? Можно заплатить наличными? Счетты екі адамға бөлуге бола ма? Можно ли разделить счет на двоих? Сдачаны өзіңізге қалдырыңыз. Оставьте, пожалуйста, сдачу себе. Бүгінгі сабағымызда кафеде, мейрамханада қажет 40 фразаны өттік. Келесі сабақта кездескенше!